өз басым мысалы әжемнің тәрбиесінде болдым нағашы әжемде де өзімнің әжемде де тәрбиесінде болғанмын ә, қазіргі әжелер көбінесе ә, білмеймін балаларын қарағысы келмей ма ә, өзбалаң баламды бақтым енді немеремді өздерің бағыңдар деген сияқты әңгімелер айтады бірақ сол дұрыс емес негізі әже тәрбиелесе ол әженің тәрбиелегені немересін оған дегенің немере тәрбиелеген сайын ол дамиды әже жасы да ұзақ болады міне мен немеремнің сүндет тойын көрейін деп оған қызығады одан кейін бірінші классқа барады деп соны күтіп жүреді сөйтіп сөйтіп он оңы, бірді бітіргенін күтеді сөйтіп ол әженің жасы ұзақ болады онан кейін немеремді үйлендіремін дейді сол немеремнің немересін көрейін дейді сөйтіп баласын көрейін деп сөйтіп әженің жасы ұзақ болады негізі әжелер қателеспеу керек баланы тәрбиелеу керек балаға көп көңіл бөлу керек атаның мен мысалы өзіміздің әжеміз бізге өлең айтып беретін жанына отырғызып бізге толғауларды оқытатын әке қарап отыратын біз сол толғауларды жаттап жатқа айтып беріп қызығып отыратынбыз қазіргі оқушылар толғау десең не десең кейде түсінбей қалады онан бар, күйін бар түсіндіргеннен кейін а деп не қылады біздің мектепте көп оқушылар сондай сайыстарға қатысады бәрі барып бірінші орын алып кеп, көп ә, марапаттар әкеп жатыр